Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум. А чё, саған амандасуды үйретпедім ба, не? Жоқ, үйретпеді. Дым қиындық жоқ, інім. Бүйтіп қолыңды созасың, міне. Ассалаумағалейкум дейсің, бір жағдай сұрап қойсаң болды ғой. Түсіндің ғой, иә? Көрген кезде амандасып жүр, иә? Көтін қысып жүр, иә? Райондағы братандар. Братан, братчик, темекі шегесің ба? Бар ма, братан? Еба, сендер кәдімгі братандардың көзінше темекі шегетін боласың. Қош, қош, қош. Шегем, 2007-мін ғой, өстік қой, шегеміз да. 2007, иә? Иә, өстік. Өлә, мыналар, иә? Ау, ау, аманатым, айта бер. Е, сыртта балдармен тұрғанмын ғой. Ей, жеңгелерің ғой. Иә, иә. Е, давай, пупсик, сосын звондаймын. Давай. Не болды, давай. А чё, братан, жеңгешкімен айырылысып кеттіңіздер ма? Қатты жақсы көретін едіңіз ғой, братан, е? А? Не болды? Кім? Қаладан келген туысқаным ғой, братан. Не деп жатыр? Мен ұрғанға айтып жатыр да. А, нормально, бәрі бір жақсы көремін ғой, братчик, ойнап жатырық, е? Братан деп айтып берсе, кішкене. Оны қақпайды, тең келесіз ғой. Е? Е, молодец. Ойнап тұрайық енді, дайындалып өзіміз. Е? Е, бергеші. Е, мен ойнап жатырмын. Е. Алло. А? Асылжанның апайы? Апай ма? А? Жоқ деңізші. Ей, анау Ауырып жатыр деңізші. Асылжан ауырып жатыр ғой ол. А, ауырып, иә, настроениесі жоқ. Болды, болды, барады ғой сабаққа. Е, Айгөм, апайың ғой, е. Барсай сабағыңа, е. Алло. Иә, әкем ғой, папам ғой. Кредит. Жоқ деме, ауырып жатыр де. Кеше инстаграмнан күлкілі видео жіберсем, неғып күлмейсің? Қызық емес қой. Мына көтіне не болған, бір бәле болса тырысып қала беретін. Е, күлдім. Күлдім деймін. Сөйтіп тұрады да, ана балдар келеді, біз тұрып. Е, балдар келген кезде артынан барып аламыз ғой екеуміз ше. Ана қорқып кеткен ғой. Айтсай бұны. Е, айт, айта бер, айта бер. Е, айтсай, Өзі, брат, өзі, өзі, өзі айт, өзі айт. Пожалуйста, айтшы, өтінемін, брат. Айта сал, Брат, айт. айта салайыншы, братан. Осы күшті айтады, өзі айтады. Клапаны. Мен барған жоқпын, ол жерге барған жоқпын. Өзі айтады. Артынан біз бардық. Бля, қызық емес болып қалды ғой. Е, кеше айттың ғой, алдына отырасың ертең деп. Кеше ғой ол. О, сол. Көт кетті мынаны. Көт кетті болды. Тырысты да қалды мынаны. Жаңа қатты газды баспашы. Алдағанда пешеход өткізші, адам келатыр, брат. Брат, резко бұрмашы өйтіп, брат, е. Айдаса. Ойбай. Айдай бер, айдай берші, брат. Не деді, кешеңі не алдың? Потом айтып беремін. Сөз. Мен артық болып тұрмын ғой енді. Жоқ ғой. Мен кетейін, айтып алсаңызшы. Жоқ, оны потом айтып беремін деп жатырмын өзім. Бөлінетін болып. Ей, ол бөлінетін нәрсе емес. Не істей бермеш? Айт, айта салайыншы. Айт, айт. Апарып бердім, апарып бердім. Е, родной, кеш, блядь, шегеш. А, мына бітіп қалды. Қой. Тоқта. Інім, әпшу берсе, әпшу. Бермеймін. Ей, даму қалай бермеймін? Ей, братчик, бері бері, аузын айырып жіберем, братчик. Райондағы Бақош братан. Жай ана лотоктың астына тығып кетші. Е, ма, братан, зат па? Памперс қой. Братчиклер. Е, не болды, братчик? Өсіп кеттіңдер ма? Өсіп кеттік, братан. Е, жаймен, жаймен, жаймен. Тым ауырады жүрмін мен просто. Братан, айыптымаш. Сендер братан деп сыйламайсыңдар. Бір ұраш. Ұш, братан. Сонымен КВНщикпін дейсің ғой, братчик? Иә. Так, КВН ойнап берші бізге осы жерде. Прикол көріп, братан екеуміз ха-ха жыртылып қалайық та. Түсінбедім. И, қалай түсінбедің? Түсіндіру керек па обязательно, е? Ай. Мынандай прикол бар. Қайсы? Босай. Болды, айтпасай. Айт, айтатын маған. Әй, өзім қазір алдым, шегіп алайыншы, сосын берем саған. Көт кетті ғой, тырысты да қалды ғой. Әй, берем деймін. Жоқ, керек. Әй, мәш болды, мә, мә, шекші сені. 6000 затяг сатып алдым. Иә, жан, тұрмыз сол, не хабар бар қасымда? Привет, жан, қалайсың? Неге жан деп жатсың? Енді досым қыз ғой, әзілдеп отыр, не ол? Ә, көтім тырысты да қалды ғой осыған ше. Именно осыған көтім тырысып қалды. Сен қызыңды көремін ғой, барып бетінен ерінен сүйіп алдым. Е, Асқар, еркекше ұтылдым ғой софадан, отырамын мен. Көт кетті ғой, тырысты да қалды. Багаж ашшы, брат, багаж жатып барамын мен. Әй, отыршы, Асқар. Отырма. Аш, аш. Ау, қатыннан арылмыз. Қолымды қашан бересің? Әй, бір күн кейінші, ертең берем. Болды, бермей ақ қой. Үстіңе сіңіп кеткенше кисей. Көтім тырысты да қалды. Новыйын сатып алдым ба? Қайда еді, брат? Асқар, дауысым басшы, үйге барып көресің ғой, музыка тыңдап келе жатырық қой. Жарайды. Өйстіп отырдым, көтім тырысты да. Қос, қос, шығады, шығады, шығады. Let's go. La la la. Bitch, I'm a аристократ. Қара. Қарсыласың тұр ғой алдыңда, иә? Раз. Два. Көрдің ба? Аяқтан алдайсың ғой. Раз. Два. Братан, точно боксер болғансың ба? Е, мен баяғы қазір чемпион болды ғой, Санжар, Махмуд. Солармен спаррингке шыққанмын ғой. Қой. Ой, еркеш. Содан кейін шықпайтын болдым ғой мен. Оған оңай емес екен ғой, мықты өлсе екен оған.